Қыздар, мен екінші этажға шықтым. Бізде осындай екінші этажда осындай терраса бар. Шашылып жатқанына қарамаңыздар, потому что біз мына жаққа шықпаймыз қыста. Не, жазда енді күшті мына жерде жинап отырып, ана коверлар төсейміз да, былай күшті болып тұрады прям. И шай, кофе ішіп, тамақ ішеміз мында. Міне, биік үстелдер бар, мынау бар, тағы бір биік үстел бар. Қайда екен? А, ол астын кухняға, кажется, шығардық. Мынау не, кептірілген перец. Ал қазір сіздерге рум тур. Мына жерде осылай кірсек, шашылып жатқанына қарамаңдар, потому что біз мына жаққа шықпаймыз, сол үшін жиналмай қалады да. Айттың алдында келіп жинайтын шығармыз үйді. Міне, осындай рум тур. Осындай бір бөлме бар. Мынау тарелкаларды білмеймін енді, бұрында да қойып қойған, потому что астында қоятын жер жоқ деп осылай енем жасаған. Қараңыздар, ескі фотолар. Ана кім екен, сұрау керек еді енемнен. Міне, осылай. И тағы бір бөлме бар осындай. Міне, мына жерде біз қаламыз жазда мен. Мына жерде, кстати, қараңыздар, душевой, прикиньте. Ал мына жақта андай, в общем, бөстек, анау мыналар қойылады осындай. Мына жерде душевой болыпты ескі, баяғыда.